аудан әкімнің көмекшісі болғаным бір жағынан жақсы. Біраз есіктер айғыра ашылады. Екінші жағынан бұл сұмақ мүлде жоқ. Ол жеке өмірге де қатты әсер етеді екен. Алло. Алтай, мен түсінбедім, қайдағы шетел? Біз былтыр шеш қойдық қой бұл мәселенің бәрін. Енді мен не істеу керек, Марман? Мен не үшін оқыдым, магистратураны не үшін бітірдім? Екеуміз не үйленбейміз? Жүргенімізге 3 жыл болды. Алтынай, үйленетін алдында жағдай жасап болу керек, үй алу керек. Машина алу керек, шамалы аяққа тұру керек. Мен уже сенің сөздеріңді жаттап алдым, Арман. Қайдасың сен қазір? Басқа планетаға ұшып кеттім. А, отанына оралайын дедің ба? Кетші. Қайда боласың, неде боласың ба? Кеп кетемін мен саған. Келмей ақ қойшы, Арман. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Әй, Арманжан, сұмдық. Сұмдық ойбай, сұмдық. Ана бүлдіргендегі алма бақты құтқару керек, сұмдық болды. Не болды, өрт па? Әй, жоқ, алма бүлініп жатыр. Гектар, гектар алма бақ. Қалай ол сонда? Әй, насекомдар дейме, паразиттер дейме. Арманжан, ана басқатыға атыру тойыз. Басқа елгенеші. Жүрші. Не болып кетті өзі? Құдайға шүкір. Отпысқа шықтың. Төрт жыл болыпты ғой сен отпысқа алмағалы. Сондай болып қой. Иә. Бір жерге барайық та екеуміз. Ой, қыз, қайға барасың? Барған жоқсың ба? Көкшетауға. Ой, жаман шаршап қайтып еге. Түй. Қоймайды екенсің сен. Екеуміз ана үйленген жылы ол Көкшетауға практикаға бардық қой. Қоймайсың ғой осы сен деген. Қой айтып. Немене бардық қой, бардық қой. Ауылда қыздардың бәріне мақтанып тұрып айтып едім. Не деп? Ойбай, Аманжол екеуміздің үйленгенімізге 30 жылдан асты. Ол маған ана Шарман шейх Египеттен путевка алып берді деп қуанып мақтанып тұрып айтып жүрсем. Ой, сен тыныш жүрмейсің бе? Не мынау? Ана Абайдың өлеңі бар, тура саған арналған екен. Абай атамыздың өлеңі. Өсек, өсек айтқансың ғой сен. Өсек, өтірік, мақтаншақ, ершек, бекер, мал шашпақ. Тура, Абай атамызды астына Светаға арнадым деп жазу керек еді осы. Әй, көкі, әй, күлге аунағаныңды емес, отқа лаулағаныңды айтпайсың ба? Бір кішкене мақтанып қал дедім, осы сенде көре алмайды екенсің. Сен не екенін білесің ба? Отпуск деген не екенін білесің ба? Не біле алайыншы? Отпуск деген кезекті еңбек демалысы дейді. Демалыс дейді. Иә. Демал деген сөз де. Жат демалуың керек. Жұмыста бөлек. Сондықтан тыныштық керек. Бұл не сұмдық? Ұмытып кеттім деген не сөз ол? Базарбай Жанұзакович, бүкіл Қазақстанға әйгілі алмаларымызды құрттатып отырсақ, елге масқара боламыз ғой. Айналайын, кешіріңдерші. Кешіріңдерші, айналайын. Кешіріңдерші. Бәленің бәрін бүлдіріп алып, бұл айта салу сізге оңай екен. Дай, анау, Жүсіп деген бәле қойып, заман зарын айтып, кеде береді, кеде береді. Соның анау, бақшасымен басымда қалыпты, қалғаны ұмытып кетіппін. Әкеуінің аузына су алмай, осымен сіз бұны бізге 5-ші рет айтып отырсыз. Қазір енді агрономдар не дейді аға? Мына паразит деген бәле бар ғой. Өте тез тарайды деген ғой. Сондықтан мына ауылдың айналасындағы бау бақшаның барлығын дәрілеу керек. Срочно. А ол обработка қолмен жасала ма? Иә, анау бар емес пе? Бар ғой. Пульзатор. Оны қолмен жасап болғанша, бұл паразиттер бүкіл ауданға таралып, жеміс те, жүзім де, алма да түкте қалмайды, бәрін құртады. Елестетші. Көзімді үш тап тыныштық. Тыныштық. Ал. Елестет көзі. Тыныштық. Бау бақша. Бұлбұлдар сайрап тұр. Неше түрлі гүлдердің қош иісі мұрныңа келеді. Сол бір керемет бау бақтың ішінде жап жас қыздардың сыңғырлаған дауыстары. А? Қайда қыздар? Қалай? Қандай қыздар? Өз айтысың ғой. Жоқ, Алтынай ғой. Өзіміздің қызымыз ғой, кішкене кезде де. Соны елестетіп жатырмын дегенім ғой саған. Аха. Ой, машин қатты бірді ғой.
Қой, демалыспа. Демалайын. Бұл Аманжол ағаның үлкен баласы, Алтынайдың туған ағасы, Азамат есімді менен бір жас үлкен болашақ қайнағам. Мен онымен таныспын, бірақ қаттарласпаймын. Себебі ол Астанада тұрып, сол жерде жұмыс істейді. Басталды. Ай, жандарым, құлындарым, ой, баталарым мен жандарым. Кіл, аппасынақты. Ана кукурузың самолет табу керек. Не, Вот енді осымен сен өне алсасың. Бүгінен бастап, білдіргенге қайтадан әкім болып тағайындаласың. Ал сіз? Болды, түсіндім. Өзім ары жазып, орнымды арманға қалдырайын. Іске сәт балам. Айта сол оң екен сіз, қақсықым. Әй, мынау, іскілеріңіз деген өте жаман екен. Оның үстіне амизия дей ме, бастарыңа бермесін. Арман, бүгіне қалдырма. Журналистер келіп, біз коридор кабинеттерді аралап, олардан қашып жүрмейік. Не, түсінікті. Айтпақшы, ана самолеттің иесі Саламат бізге ренжіп жүр. Былтыр біздікілерімен келіспей, ұшу шығарып, біздікілер бірдеңесін бүлдіріп, ол жөндеңдер деп, онымен біздікілер өзің жөнде деп, әйтеуір осы уақытқа дейін біз соттасып жүрміз. А, солай ма? Иә. Так что акиматтанмын десең, бермей қою мүмкін. Саламат пен мен де соттасқанмын. Олар ғой, менен өткен бәле қор. Абай болыңдар. Абай болыңдар, айналайындар. Қазір қыздай қып жуып қоймасам, бұл Төребек машина деген бар ғой. Жуып болып газды бассаң бар ғой. Өте қалады ғой бар ғой. Орнынан қозғалады ғой. Қойыңшы, любой машинаның газын бассаң, фук ете қалады ғой. Ой, мынау түк білмейді ғой. Кез келген машинаны бар ғой, таптаз айдасаң бар ғой, ұшат демей. Сенбесең любой водительден сұрашы бір саған сөйтіп айтады. Ол жарсыз ба? Шаң-шаң бір бөмімен келейін. Ой, мынау да бір машинасы көп адам құсап. Ей, папаң СТОшник болса, СТОшник шығар. Российский машинадан басқа машина жөндемейді ғой. Или БМВ центрге бар, машина көресің бар. Жайшың ойнатып отқан ғой. Мынаны енді қанша алсыздасыз енді? Мынауыңыз. Ей, мынауыңыз деме, Аудиңіз деп сөйле, айналайын. Ей, ей, бұл дегенің бар ғой. Знак качества. Ой. Качество дегенде. Ой, ем білемеде тұрған іштеңе жоқ ғой. Бұны Ауди селедка дейді. Ей, бұл трассаның королі ғой. Әндерім, күндерім, сәндерім, балапандарым, жөңдерді алып, ұялтындарым. Келе отыр. Апа, Ауджан. Қас келем, атама тосын сыйым бар. Ой, жаным, ақырым, бара ғой. Құлап қалма, жарай ма? Папа, енді мына жаққа келгенім, мына өзіміздің Сарыбастауда археологиялық қазба жұмыстары жүріп жатыр. Сол жерде бір ерекше экспонаттар табылып жатыр деп шақыртты. Ей, тарихи жер ғой ол, дұрыс. Иә. Ай, келін қайда? Ой, мама, келіндеріңіз бір-екі күн болды, ана соқыр шекпен ауырып больницада жатыр. Сол үшін ғой мына балалардың бәрін ошаққа әкеліп тастаған. Ойбай, аман есен болсын, енді аман есен жазылып кетсін. Өзім құлындарым, немерелерім бәрін өзім қараймын, уайымдама. Шай, шай ішіңдер. Ше ғой, ішесің ба, құйып берейін ба күнім? Ата, қараңызшы, тадам! Ой, ойбай, қызым ау, мынау не мынау? Ата, білесіз бе, мен өскенімде стилист боламын. Иә, менің алтын қызым атақты дизайнерші болады. Атаның көйлектері көп қой жаным. Ата, сіздің бүкіл көйлектеріңізді естіп сәндеп берейін ба? Керек жоқ. Ана өзі осы осыған бірдеңе жетіспей жүреді осы көйлекке. Осы жетер осы. Әй, бұны мақтаған сайын ұшады ғой бұл машина деген, ей, Төребек. Одан кейін бар ғой, бұның обешивкасы тура танкінікіндей ғой. Әй, саусақпен оталады ғой, саусақпен. Қойшын, ондай емес шығар. Ей, бірмен 80-ге алып барамын, задинмен 50-ге алып барады. Багажник деген кең, спальный гарнитур сүйіп кете береді ғой. Мынаның ішінде ма? Иә, ана артқы сиденьесі бар ғой, диван ғой. Тормозной дискісі прям тормоз, ана черный пантера сияқты ғой. Басасың деп ұшып қалады ғой. Алло, Дилен, анау папаммен сөйлестің ба? Кукурузингті бере ала ма екен иесі бізге? Иә, сөйлестім. Папам айтады, былтыр бір жұмыс бойынша анау Саламат деп қырылысып қалған, короче. Сөйтіп қазір соттасып жатыр ғой. Неліген бәрімен соттасып жүретін адам ма?
бізді танисын, менің досымсын дегенде айтпай қой керек күріч. Папам екей орысып қалған бұл. Ааа, болды, түсіндім. Рахмет, Елен. Байланыста боламыз ғой. Жақсы. Опсын Төребек, бұл машина бар ғой. Тура бір диетада отырған модель сияқты ғой бұл. Қалайсың? Май жемейді да. Так что сен мынауың демей, аудиыңыз деп сөйле атак. Ой, ой, мына көліңізге вообще тіл дегізбейсіз. Ертең үйленсеңіз жеңгемен вообще сөйлестірмейін жарсы. Өйбе немене үйленсем жеңгеңмен әңгімен жібермексің ба не? Басқа тағы да қандай ойың бар іздейтін? Көрейік фантазияңды тыңдап сен. Жоқ, сіз қойыңсыз да үйленбей жатып. Мынау енді Королев аудиыңыз қаншаға ұстас сен? Сен алсаң, саған 1 200 000 берем. Алмасаң, 1.5 миллион. Бір тиын кемі жоқ. Қойыншақ қымбат қой. Алматыда жүрген талай источник болып жүрдік қой, талай машинаны көрдік қой. Капотын ашып көріңізші, көрік. Ну, ашып көрдім. Не бар екен ішінде? Ой, ашсайшы, не мынаны источниктің баласымын дейді ғой. Бұл не анау ғой? Төребек бұны лайфхак дейді. Мына шнуры. Қайда тұрады еді ол? О, міне. Алло. Алло, Серега. GPS-маячок включился. Наша селедка в Казахстане. Все, заказываю билеты, вылетаю. Где-то в Алматинской области, короче, там. Курсы, бәлесі осында. Қалай тұр, солай қоя салайықшы тағы да. Не? Қоя беріңізші. Жаба салайықшы, анау немістердің көліктерінің электроникасы, анау несі жаман, капризный дейді, сонда дейді. Я, карпизный болады бұл жоқ. Карпизный емес, капризный. Ой, сенде капризный шығар, біздікі карпизный, ей, сенде. Қош. Жаба салай қой. Давай, тоқта қазымда. Лайфхакты орнына қоя салайын. Ой, бей, қой. Пуй, деп. Отключился. Ну ладно. Теперь-то мы уже знаем, где. Что, собираемся, поехали. Братан, мынау примерно осы күйінше қанша деп тұрсың? Қойшы, сен амай ақ қойшы. Ертең бір жері қит етсе болды, есік алдына шықпайын деп тұрсың ғой, надоел шығарып. Балон тесіліп қалса да, мынаның неге балон тесіліп қалды деп. Әңгімесі көп, бәлесің ғой, қойшы айналайын. Бірақ көрейік те енді ходовкасын тексеріп көрейік, қалаға шығайық, Алматыға барып кетеміз. Алматыға барып келсең, ходовкасын тексеріп келмейсің ғой сен. Ходовканың бытсын шығарып келейін деп тұрсың ғой сен. Жолдың бәрі ремонт, абез абез айналайын. Братан, мынандай машиналар ше, мафон салып, бояп, тюнинг жасап ше, қымбатқа сатып жіберу керек. Ой, тюнинг жасайтын ақша қане оған? Братан, 1 миллион тұрады. 1 миллионға саласың, 4-5 миллионға сатып жібересің. Қойшы, сен деп қайдағы жоқ, айтады екенсің. Тақта сатасың ба? Ой, Ташкина прокашка деген бағдарлама бар ғой. Сода ана москвичтерді гелімен қылып шығарып жатыр ғой. Қой, олардың дубликаты болатын шығар. Ой, Төребек, біздің қолдан мәсеж жасау келмейді ғой. Біздің қолымызда емес, интернетте бар ғой, ютуб деген дана ғой бар ғой, бәрін үйретеді ол. Мынаны қарасаңызшы, мына машиналарды қарасаңызшы. Ал балалар, қызым, ана ата мен әженің тілін алып жақсылап жүріңдер, жарай ма? Қызым. А, апаң саған күшті-күшті тамақтар жасап береді. Дәмді-дәмді. Тамақ жақсылап ішіңдер, күштерің көп болады. Жарай ма? Мама, ана ортаңғы қара бәлені негіз тамаққа шақырмасаңыз болады. Қойшы. Білмеймін ғой, әйтеуір. Қуырылған еттің иісі мұрнына келсе өзі ақ жетіп біледі. Кейде ойлаймын, осы балада негіз овчарканың қаны бар ма деп. Той, қайдағыны айтасың екен ау. Айналайын, сен білесің ғой, мамаң балалардың бәрін жақсы қарайтын. Білемін ғой. Алтындарымен. Жүгір, ойнай. Жүгір, қызым, ойнай ғой. Білемін ғой, мамасы балаларды жақсы қарайтын. Бірақ енді мен өмір бала кезде құлап кететін ана құдыққа осылардың біреу құлап жүрмесін. Астағфиралла, Құдай сақтасын, қайдағыны айтасың екен ау сенде. Мен саған айттым ғой, соның бетін жауып қой деп. 40 жыл болды ғой. Енді құласа құлай берсін. Не дейді, құрсын? Неге? Ішіне сатық оқпай қойдым ғой. Әкемді қатырады. Жарайды, онда мама, мен жүрдім. Жолың болсын. Абайлап жүр, жарай ма? Аяру қайда екен? Жарайды. Аяру. Айока. Аяру. Мен мұндамын. Ой, жаным, құлыншағым, не істеп жатсың сен?
Апа, білесіз бі, мен атаның костюм шалбарына күшті дизайндар істеп жатырмын. Құлыным ау, сен деген мақты, керемет дизайнерші боласың ғой алтыным менің. Ей, балапаным менің. Диас! Нұржан! Папа, расходтен дайтарсыз, бір жерге жазық қойыңыз. Менен жүрейін, мені күтік болды адамдар. Жүрейді. Ай, жұмысың қалай өз? Мен жұмыс жақсы. Археологияны өзіңіз білесіз қой енді. Басы өзіме ұнайды енді. Жақсы онда. Папа, аман болыңыздар. Мен жылжи. Жолың басын, ай, жолың басын. Рахмет. Ей, кет бір адырман ау. Пока де. Жақсы, жақсы де. Жақсы, жақсы. Ей, дейді. Атасының көзі, атасының өзі қой. Ей, Арман. Ой, не бұл? Тұқыл. Сәлеметсі. Ал, тұрсын өзі. Анау, просто, еді, болашақ қайнағам азаматтың сол сәл ұялып, ыңғайсызданып қалған ғой. Сонда Алтынайдың әкесіне мен отырмыз ба? Ой, Аман жолдаға енді өзіміз болып қалдық қой енді. Ей, ана Алтынай не болды? Шетелі кетем деймі? Ой, ол, мен саған айттым. Алып қал дедім. Ал енді ертең шетелі кетсе не болады? Кешір, саған жоқ болады. Е, Аман жолыға бұны Алтынай мен шешеміз, бір мәмілеге келеміз. Өз үйінде ме қазір? Жоқ, сонға кеткен. Ана Загран паспорт дайындайды. Ана визасын жасату керек екен. Яға, өздеріңіз қалай сіздер бәрі жақсы мама, не береңіз ба? Қалай? Құқсай ма маған? Қатты құсайды екен аға. Сіз ағы дегенде аузыңызды түсіп қалған сақты ғой. Ей, чисто кровный ғой. Паррода салай қадызда, паррода салай қадызда. Мына аны қара. Қалайсыңдар? Түнде алмарлығы болыпты ғой білдіргенде? Саған қарасақ тек қана алмарлығы емес, формарлығы да болған сияқты ғой. Бірақ ренжіме қызық. Мынау жараспай деген сағынан. Менің әйеліме шач. Қандай мошты тұрады. Ей, жігіттер, құттықтап қойсаңдар болады. Білдірген ауылына участковый полиция болып келдім. Ей, ойнама ана формамен. Форманы кие сұрады, болмаса шын полициясы төбеңнен ұрады. Сенде, сен бітірсіңдер ғой, ә? Ей, білесіңдер ғой, мен армияға барып келгенмін. Анау мұрт сияқты 40 күндік садикке барған жоқпын мен. Ей, мен 2 жылға Ей, морской пехотаға барған болдым. Адзбанка, дазбанка слушатып келдім ғой мен. Келгеннен кейін 4 жылға юридическийге тапсырып қойдым заочныйға. Міне бітті, кіріп алдым жұмысқа. Оған қарсаңызшы, селед күні Геленвайнға жеткен ғой. Күшті істіпті бірақ түнегіне? Иә. Жарайды мақұл. 1 миллион тауып, мына машинаны түнінге байып теттік мақұл. Кейін сата алмай оны. Мынандай түйінде алған бағаға сатып, оны банкрот болмаймыз ба? Қазір көріш братан. Сен өз бір біліп білесің ба? Сұрақ қойса болды, телефоныңа бүтін өле береді екенсің ғой. Братан, қа бәлен бер осы телефонда ғой, интернетте ғой қазір. Иә, қазір көрсем. Мынаны қарсаңшы, 5 миллион деп тұрғанышы. Қош, мына селедкің 5 миллион деп тұр ма? Қарасаңшы, 5 миллион деп тұр ғой. Қай жылған ол? 88 ғой. Ей, мынау селедкаң менің машинамның жанында шал ғой мынау. Өй, менің мәшінен патсан ғой, шиг ол ғымнан жанды. Сіздікі қанша? 89. Жасайыз да орадан. Тәуекелі. Тәуекеліңіз мүмінде. Как раз үнде папам бұз, тексет көрейік та. Давай кет. Көрістейік та? Көрсетейік. Жүрсін. Ашып еш нан ішінен. Ашылмай ма еш. Е, мұна. Түнінге бай тетпесе болмайды екен мұна. Бұрадан, мен өтіресі әң Сен мына форманы киіп алды ғана садикке барып балдарға айтса ертегіңші. Болмаса бізбен бірге алмұрлыға барасың ба өйсіз? Жақсы идея. Ей, сталықпасың, смело тұра берсің ұрыларды іздеп жүрміз деп. Алман ұрлаған сендер екенсіңдер ғой. Оңдырмапсыңдар аналарды. 10 тонна алманы екеуіңе ұрлап тұрсыңдар ма? Үшеуміз. Үшінші кім? Көкешек. Мыналарың енді групповой жігіттері. Кетші. Арман, сен былай істе. Сен ақыр мені көмекшімісің ғой енді. Үйге кәр, балаларға қарайық. Аман жолға сіз естімедіңіз ғой деймін,
Жамиля Советжанқызының бұйрығымен бүгіннен бастап мен сіздің көмекшіңіз емеспін. Бүлдіргеннің әкімімін. Қалай ол, қалай ол? Қалай болғанда анау бұрынғы әкім бар ғой, Базарбай аға. Сол анау бақшалардың бәрін дәрілеу керек болған ғой. Сон жартысына обработка жасап, жартысын ұмытып кеткен. Ауданда үлкен шу шығып, кәдімгіде енді мен бүлдіргеннің әкімімін ба? Солайды. Мен жоқта Жәмила кадр саясатымен айналып жатыр десеңші. Жоқ. Енді сіз отпускіде болғаннан кейін мазаламай қояйын деген шығар. Біріншіден алма ұрлығы 746 бап. Екіншіден ана Жүсіп, сендер тауып бермегенше мен тыныш қояйын деп тұрған жоқ жігіттер. Арт жаманнан. Өзі бір полицей статиямен сөйлеп. Жүсіптің алмасы емес ол. Жансеріктің бақшасынан алды ғой. Отый мына Жансеріктің бақшасына дәрісе білмеген. Құрттап кеткен алма ғой, соны ұрлап үшіндер ма? Біз оны теріп-теріп дұрыстарын алдық ішінен тазалап. Әкі көрсетіңдерші ана доказательное веществоны дейтін. Қазір көрем. Веществен дейін. Қапты да. Жаңа әкім құтты болсын айтқандай. Жаңа әкім келді ма не бізге? Ескі жаңа әкім келді ғой. Старый Новый год деген жақты айттың ғой. Әрекең құтты болсын. Кән көрейік. Ұсташынамыз. 10 тонна ұрландыңдар ма? Бәсі. Осыдан 10 тонна алып келдіңдер ма? Өй, бір ағар ба, он ақ қап. Өсіктен ауыздан ауызға жеткенше не? Бір-бір тоннадан қосылып атыр ма? Не қой, Аманжолыға? Ана, ауылдағы кукурузник самолетінің есімен сөйлесіп бере аласыз ба? Ана, бақшалардың үстінде, полилардың үстінен бір айналып, дәрілерді сеуіп шықса болды да? Әй, сөйлесе алмаймын мен оған. Мен оған 2 жыл соттасқам мен кезінде. Түсінікті, жарайды онда, аха. Атасының өзі ғой, атасының Әй, Света! Мұна бала жіберді, Абдуши. Ауыстыр. Әй, бұтын ауыстыр. Алмай осын, бәрін есек арбамен ұрлап жүрсіңдер ме? Қошақ есігі, есек арба, есек арба. Бізге өткіз қоған бір Каспиат тренинг бар ма? Форма киіп алып, адам мазақ, ақылды болып, білімді болып. Мынауын қоймайды екен ғой. Есіңде ма? Сен ағаңның орнына охранаға шығып бергенде. Бұл форма әдемі тұратын сияқты маған, е? Мақым, көрдік, түсіндік. Базар жоқ жақсы ойнатады екенсің, әдемі. Барданың формаңды шеш тағына қораны тазалаш бар шүгір. Олар қоймайды екен ғой. Жүріңдерші көшеге шығаш. Сендерден сәл сауатты адам алдымыздан шығатын болса дәлдеп берейін деп тұрған мен тек ай... Қазмын, нан, қой, полиция екен. Қисық, форман қайдан алдың? Кубаға айтпаймын, бірге алдай берік та? Қуасын ба? Милиция болмасам кеше ұрлықтың бәрін қайдан біліптесін? Бұл кісі туралы жинаған ақпаратқа сенсем, Саламат 45 жастағы пилот. Кеңес үкіметінде ауыл шаруашылық ұшқыш болған. Қазіргі таңда жеке қожалық бен айналса. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба дейін. Мен аманда сөйлеттім. Саламатсыз ба? Жоқ, аға, сіздің атыңыз саламат ба дегенім ғой. Иә, саламатпын. Сен кімсің? Не керек? Мен мына самолетіңіз бар екен деп естіп бір шаруалармен келіп едім да. Акиматтың баласы емессің бе? Жоқ, жоқ, Темірханның баласымын. Әкімдікке дым қатысым жоқ қой мен. Темірхан? Ана, Темірханның досы Жанатбектің баласының досы емессің бе? Жоқ, сіз кімді айтып тұрсыз? Мен танымаймын ол кісілерді. Мен оларға қатысым жоқ. Самолетіңізді сұрай салсам ба деп келіп тұрмын да. Бензиннің барлығын құйып береміз, арендаңызды береміз. Беріңізші мына самолетті. Мен самолетім мен. Иә? Бензин құйып алып. Иә? Сен ана бір кішкентай баладан велосипед сұрағандай болдың ғой. Қатырат адамдар. Кім? Света. Ау. Е, мұны жіберіп қойды. Мұна бұтындасын осылшы. Е, жақсырым ғой, бай боласың. Сен бір осында болмайтын ырымдар жаттап алып жүреді екенсің. Ай, мына ауыстырсам мына бұтын сатып. Менде аллергия ғой.
Тоба, тоба. Міне, өзінің туған немересінің боғына аллергия болды деген бірінші рет естіп тұрмын. Я. Мен де аллергия. Мен айтпақшан, қазір сағат 2-де Бижамал апайдың құдай тамағына барып болысуым керек, уақытым жоқ. Ей! Мен ана төрт балаң бар еді. Мен ана төрт баламды тастап кетпекші ме? Мен ана үлкен қызды аяруды алып кетемін қазір. Аяруды? Иә. Тиме оған. Немене? Ой, оны ана үш балаға қарасады ғой, маған көмектеседі ғой, жүрсің ба? Ойбай ау, сен бар ғой, мен аяруды алып кетпесем бар ғой, осы бір айдан кейін жұмысқа шығатын болсаң, сен жұмысқа пижамамен баратын боласың. Түсінбедім, не айтып тұрсың? Сен ана үйде барда ана өзіңнің ана костюм шалбарларыңды көрші, не істегенін көресің, сосын білесің. Жаңа Мансұр ағаға барған ғой, ол кісі сізге жіберді. Е, мынауың мусор ғой уже. Мусор болса мусор шығар, кез келген бомждың арманы атақ. Осы тұрған тұрсы 1,5 миллион тұрады. Сіз менің аудиім дейді, қорламаңыз. Сен мынауыңды адам қылу үшін әлі 2 миллион салу керек, білесің ба? Сіз мынадан адам шығарсаңыз, атын мен қояйыншы десең. Ой, аға, енді бұл темір ғой. Бұған қанша салсаң да адам болмайды ғой. Одан да бұған 1 миллион теңге салып, сөйтіп, зыңғып, жөндетіп сатайық. Үстіне түскен пайда папа аламын ғой. Ассалаумағалейкум. Қалайсың ба? Қалайсың аға? Жақсы. Жолы болғыш жігіттің жеңгесі шығар алдынан дегендей. Жөтшік аға, сізге бір. Не болды? Күшті бір бизнес план болып тұр. Қандай? 2 миллионға спонсор болсаңыз, түскен табыс 3-ке бөлінейін деп тұр ғой. Содан пайда түскенін мен көремін ғой. Жоқ, сіз көргенде 3-еуміз бөліп аламыз деп жатырмын. Ай, ондай пайда десең бар, менің мына жүрегім мелжіреп. Бауырым бір ғой лүпілдеп осы. Не керек? Не керек болғанда былай қойыпсың. Менің ғана жаңада сатып алған сумок киініп не болды? Қайдан білейін. Апа, қараңызшы, мені қонаққа әкелесіз. Коко Шанель. Ай, шырағым қызым. Мен саған айттым ғой, дизайнмен айналыспай ақ қойшы. Бұл қайшыны қайқын табылып еді, тықпай қайшыны. Сен қайшыны қайдан алдың ға? Апа, менде қайшы көп қой. Ой, абай, мынаны қара. Мына қайшы. Айналайын. Света, ауыстыршы мына бұты сасып кетті ғой мына деймін. Ой, құдай, ай, баланында. Көйлегім. Не алған түтін анау? Ей, көрсем жатырма. Ой, бай. Ей, Нұржан. Ай, құдай, ай, құдай. Әй, босандаршы, мына қоймайсың ба ана жер? Әй, бергесеңші ана жерді қой ана, тез-тез бітірейік мынаны. Ұрсады ғой. Бұл бізді пропискаға қойдыңыз ба, мына неге сәлекелі жатты? Қане? Мынау жауап берің енді. Тығыл-тығыл-тығыл. Ей, тұра-тұр. Свои бұл, смело тұра беріңдер. Түәфті. Қайсыңдар? Ей, сен бандитсің ба, әлде алаяқсың ба? Апәле, мен жоқ кезде мыналардың ақшасын сыпырып кетейін дедің, а? Ей, қайдағы алаяқ, рейтте жүрмей. Рейтте жүрмей. Ей, мен базарға барам да, тур осындай форма сатып алам да, сержант тұрып шыға келем. Ей, мені көндіру оңай ғой. Қарашы үшін мен қыз емеспін. Қайрыш, бұлай-бұлай. Мен қазіма 200 мың теңге сағаның қатшыңа аударайын. Сен барда, базарға барда, запчасын ала бер. Болды. Сен бара бер, мен апшипкаларын шеше берейін. Жаңағы ақшаны аударды ұмытпаңыз. Барып алып, запчасын алып алып, маңырап тұрмайын. Бар, мен аша берейін. Болды, кеттім. Қас, кеп балам. Көрейін. Бара бер. Бұл өтіп кетсе жақсы ғой бұл. Ағау, өтсе жақсы ғой бұл. Айтпа. Бұны жасау. Өтпе, ертең масқара болып жүрмейік. Сатып алған несі, мемлекет берді, барлығы пау ұстауы. Міне, одасыз менен ба, не апсын бейсіңдер? Мына өзбектеріңді апарам да, миграционныңға апарып қамап тастаймын. Сол кезде көзің жеткізесің, боранбай, түсінікті ма? Е, қамамай ақ қояйын. Не керек? Енді керек болып тұрыпты да, сен одасыз менен паспортың бар ма? Мына достың мылқау ма деймін? Сен Өзбекстан қай вилаятыдансың өзің кім? Ташкенттен. Ташкенттенмісің? Жоқ. Е, әкем, сіз Өзбекстаннанмысыз? Өзбекстанның қайсы вилаятыдансыз? Жай, енді Өзбекстаннан емеспін. Сарыағашта армияда служить еткем да, сол частың балалары өзбекше үйретсе ғой маған. Ей, сен матбекте болдың деген ғой? Айтып тұрмын ғой, таза алайық мы? Ана жақта да, мына жақта да болғанмын мен. Үлгердік қой бәріне. Мағау, ау, бұл машина өтіп кетсе жақсы ғой.
Өтпесе, біз екеуміз маңырап тұрмай қана сияқты. Мә. Әй, біледі екенсің ғой сен де. Енді. Точно керосин бе, но? Сатқанда керосин деп, конкретно еді еще. Аударыл жатпайық. Жоқ, уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады негізі. Сен тракторын точно апересің ғой, е? Әрине. Ә, ана ондай болып жүрмесін, қалтаңнан төлейсің, білесің бе? Гарантия ғой, әкемат. Болды. Ал мына керосинді кеттік. Құяйық барып. Ойбай, ойбай. Ауыр екен мынау. Алып жүр, алып жүр. Жассыңдар ғой. Жас болғанда сәл тізем ауыратын еді. Тізем, тізем. Оппане! Ей! Енді қалған осы еді. Ей! Не қыватсыңдар? Мен сендер видеоға тұрып, әкелеріңе жіберейсен осы. Көрсін мынаны. Міне. Міне. Онды ашқан әкеңнің аузы. Оны шашқан әкең тұрсың қарыш. Бері қарыңдар ей. Ә? Не мына тұрсыңдарың? Ә, әкеңнің аузы. Жөндеп тұр. Қайсың мына екеуін танымай жатырмын. Аттарың кім сендердің ей? Әкелерің де танымай қалатын шығар. Сенеге ұшқа сияқты неге билеп тұрсыңдар екеуің? Қимылдамай тұр. Бері қара. Не мынау? Мына қарашы, жердің бәрін қара. Мына жердің бәрі оны қара. Ой, ана. Ананың үстіне шашқан үстерінің бәрі. Ой, ұятсыздар, ұятсыздар. Сендерді бар ғой жаңағы қандайға қоямын да қазанға. Қуырам сендерді. Балық құсады. Жоқ, сендерді мына акарашқа кепси жасаймын сендерді. О, сөйтіп әкелерге жібереміз. Ташкеннан ман деген едің, Қашқадариядан екенсің ғой. Қашқадариядан келін болып кетер болдың, Лайла, Лайла деп қойып жүрген шығарсыңдар. Е, әке пұлыңды бергендігі біз алып кетмесін. Е, жігіттер, қалайсыңдар? Е, қалайсың? Е, қисық. Е, не мынау е? Е, мен деген ауылда участковый боламын деп арнайы 40 күндік әскер барып келіп тұрмын ба? Сен сонда мен кіреді деп естіп алып кіріп кетіп тұрсың ба? Көре ма дегенсің адамды? Не болды? Барда ағаңдық болса мен шығарып жіберді, кіріп ал. Е, бетің айтайын, адам емес екенсің, қисық. Қой беріңдер. Е, мұрт, сен бе болған? Өтірік форма алып, өтірік полицейский жүр ғой. Е, сен вообще өніңді өшіріп тұр, жарай ма? Түндегі статьяңды білетін шығарсың, ау. Е, сен сонда өзіміздің балдарды соттамақшысың ба? Е, біз қанша жыл болды өзім досым өздерін, сонда сен өзіміз балды соттамақсың ба? Ұстамай, формадан. Е, жібері. Мынау кәдімгідей полицейскийге нападение ғой, білесің ба? Е, формам жетті ғой. Жинасқа орнығып қой. Звоноватыр қазір, қоя тұрмын. Алло? Болды ма сенге? Жинасқа шақырып жатыр, қоясың ба? Кетші бәре. Сөйлесемісің мен қазір келіп? Мағау. Ау. Осы ашанана қайрыш қайтпай қойсақ қалай? Е, ұят емес па? Соның машинасы ғой. Онда барып біз үйге тығып қойсақ. Дұрыс айтасың, тығып қою керек. Үйге апарып тығып қояйық. Кімнің үйіне? Біздің үйге. Неге сенің үйіңе? Енді біздің үйде тұрған жоқпыз ба? Қызықсың сен. Үйге апарып тығып қояйық оны. Ешкім тиіспейді. Жәмила Советжанқызы, тапсырмаңыз түгел орындалды. Жаңағы барлық бақтарға, бәріне полиларға дәрін септік. Аха. Жақсы, рахмет. Ой, Сәке, рахмет. Көп-көп рахмет. Болды ғой. Иә, мен сізде жақсылықты әкемнен ғана көрдім ғой деймін. Қолдан келген. Келісіндей қаражатыңыз. Иә, жақсы, жақсы. Бұл самолет күшті екен. Жақсы ғой бұл. Қарлығашым ғой мен. Сәке? Ау. Тағы да бір кішігірім өтінішім бар еді. Е, Акимат, сондайларын қойыңдаршы. Бұған бізді сұға береді екенсіңдер өздерің бұл. Жоқ, Сәке, тұра тұрыңызшы. Не ой, Thank you.
Неме-неме, запчасть пазарға барып дегенше, бірақ есіктің апшық басын шешкен ба. Бәрін өзім істеуім керек. Летчик аға, Мағауи аға. Қарасаңыздар үшін не тауы алдым мен? Мәс, Шахане. Мен қара. Мағайдан шықты. Оны көрмей қалам. Ой, ой, бай, ай, жет. Түш. Сорға ұйықтаттым. Ай, мұналардың әкесіне телефон соқша. Келіп бір қуантып ет, енді мұналардың бәрін алып кетіп бір таң қуантысын. Ой, ой, ой. Ай, өзіміздің балаларды қалай бақтығы е? Жас айтып қой. Оның үстінде ол кезде балалар бөлігіді қой. Бұл деген қазіргі балалар сол тобы болмаса ұйықтамайтын болды бұларды. Айтпа. Ай, сөрін. Қайтесің. Бөлік қой бұлардың. Бөлік, айтпа. Мама! Өзіміз деген өлгенді әреңге ұқтаттық. Жуындырып тамағым бер. Мені қазір ғана ұйықтап деп. Сен ба? Мама, сол үшін сізге мынандай сыйлық алып келдім. Мә, жарасық кетті ғой, әдемі болдыңыз. Ей, маған ештеңе жоқ па? Ой, енді папа енді сізге де кейін алып беремін. Қадалған жерден қаналады кесін өзім бар ғой. Жоға, мен түсініш, өтініш, үш жыл болы анағыз бөйін жүріп отқаныма. Енді жұмыс-жұмыс деп сәл көңіл бөлмейді, соған бола. Көңіл бөлмейсің, қарамайсың деп, мейдің бәрін шерт жүрді. Қарамайсыңдар мен? Енді Европаға кетейін деп атыраға, документтерін бәрін оформлет етіп. Жалғыз ғана шанс бараға, айырылыспауға. Мұна самолетпен ауылды бір айналып қайтайықшы, өтініш. Кетейін деп атырмын Европаға? Кетейін деп атырмын. Махаббат қой аға, өзіңізді ғашық болдыңыз кезінде. Жігіт екесің, жігіт екесің. Жарайды, беремін самолетті. Кімнің қызы ол? Аманжолдың қызы. Кімі? Аманжолдың қызы. Аға, тұра тұрыңызшы. Не болып қалды? Бір нормально қыз таппадың ба? Аманжолдың қызы. Бір ауылды жетеді қыз деген көп қой. Сәке, мен түсінемін, сіз Аманжолыған жақтырмайсыз, жек көресіз. Мен де жек көремін. Мен де жек көремін ол кісіні. Білесіз ғой, тәкаппар ол кісі. Деп сөйлегеннен басқа дым білмейді. Ертең көресіз, Аманжолыған күйеу баласы болып аламын да, боқтап кетемін ана. Малын бәрін саттатқызып, банкрот қылдырып түсемін. Енді ана, қызда кінә жоқ қой енді. Білесің? Жарайды, берем. Бересіз ғой? Берем, берем, жарайды. Онда мен шақырып. Шақырып нетіп бананы, не дұрыстап нетіп қойын. Рахмет аға, рахмет. Боқтайсың ғой, аман жолды. Алло, Алтынай. Мен ғой, қайдасың, неге келдің ба? Мен ешқайда бармаймын, неге келдің? Мен қазір үйге барам. Опа! Ана водительский есікте де ақша болды ғой, а? Қайдағы ақша? Ол жерде мата ғана болды ғой. Қандай мата алып көрсетіңізші шала? Тұр ғой ана. Алдамасаңызшы, ол Мағауи ағамның 90 жылдан бергі айтқан хитовый дізе шығып кеткен трикосы ғой ол. Қайрош, ақша болған жоқ. Жарайды онда. Сол ақшаны сіздер бөліп алыңыздар, ал мына ақшаның барлығы менікі. Менікі көп. Пожалуйста, алсаң ала бер. Мә, тағы да ақша. Опана. Берсе не қарапсың сендер? Менде бір тиын жоқ деймін.
Қалай жоқ өшінде? Үйден. Ой, үйден болған жоқ деймін мен. Жүр, бір тиын жоқ менде. Қалайсыздар? Мына кісілер жаңа райцентрден кездестіріп қалдым. Қайрош сені іздеп жүр екен. Вот он. Не білдірдің, ей? Бізде басқа Қайрош жоқ, он. Бұндай жамағын бар ма? Иә. Ей, жігіттер, ақ қисықтың әңгімесіне қарағанда сау бола, шынымен бізге участковый болып келген ау деймін. Е, Куба, мен участковый дейтін қызметті 6-шы сыныптан бері армандап жүр едім ғой. 5-шы сыныпта бастауың керек еді сен. Бір жыл кешігіп қаласың ғой. Сен бір ай бұрын ғана продюсер алған бар, әнші боламын, 7-шы сыныптан бері армандап келе жатырмын дегенің қайда? Қойшы. О, сержант келе жатыр. Сәкен. Мұрт. Не қылдың жаңа көйлекті? Бытшын шығарыпсың ғой, мамашкеге әрең тіктіріп алып, бүйтіп залда тығылып отырдың, бастық көріп қоймасын деп. Байқап қоймады ма? Жоқ, байқаған жоқ бірақ. Қисық, шыңдашы, сен шынымен бізге сержант болып келдің ба сонда? Осы отқан жерлеріңнен частный территорияда есек арбамен алма ұрлағандарың үшін қылмыстық іс қозғай жіберейін ба? Оля, Оля, жалпы шөп бар, аяғың сырылып қалмасын. Қайда бара жатырмыз? Қазір көрсетем. Дайынсың ба? Қазір тұра тұр. Қазір. Опа! Мә, Арман, самолетпен ұшамыз ба не? Тек ұшпаймыз жаным. Бақтың көгінде ұшатын боламыз қазір. Сен нағыз психолог екенсің, мен көңілімді қалай аулау керек екенін білесің. Жақсы көрем ғой. Оу-оу-оу! Еңілік қабақ! Время, время! Парни, мы вас трогать не будем. Просто верните наши деньги. 8 лямов зелени. Аудюха вам в подарок. А? Не у зелени, но укроп, па? Петрушка! Ақмақ, ақшаны сұрап атыр. Шығарыңдар ақшаны. Маловаты что-то. Ну, уважаемый. Шатал. Шакал дейді. Өзің шакал. Мен де доледам не? Мә доледасың. Ана шеуін ертіп кемегенде қай төртеуіміз бөлісетін едік. Мә, Боранбай, соңын кезде дымын алмай жүрсің. Әй, тюнингке деген жылайнаңдан қашы жіберіңдер ғой. Бір байытып, бір банкрот күлдің қойсын адамды. Немен адам бір, мә? Жоғал деді қойсаған, жоғал. Тұр банкомат сияқты кілмейді. Сан жағынан артын.